Қазақ халқы батыр халық деп айтамыз, бірақ сол батырлар кімнен туылған? Сондай орамалсыздан туылған деген бір адам шығып айта алады ма? Қазақтан үлкен ғалымдар шыққан, әдебиетшілер шыққан, солардың қайсы бірі айта алады? Мұхтар Әуезовтің шешесінің басында орамал болмаған, шашын қырқып алған деп кім айта алады? Абай атамыздың, Шәкәрім атамыздың апалары, әжелері, олар орамал тақпаған олар. Олар сендерге оқсан вахабис болмаған олар. Олар бәрі шашы қырқылған болған. Олар әшейін парик киіп алған дейтін бірде бір адам айта алады ма өстіп? Өстіп айта алады ма өстіп? Құнанбай атамызды дәретсіз жемізбеген анасы орамалсыз болған беді. Кім айтады? Ыбырай Алтынсариннің шешесінің басында орамал болмаған деп кім айта алады? Бар ма айтатындар? Егер осы жайында менімен тартысатын адам болса, шықсын келіп.